цифрлық технология ауыл шаруашылығы саласына да ене бастады. Атырау облысындағы ең озық технологиямен жарақталған асыл тұқымды ешкі фермасы таяуда тағы бір инновациялық жаңалық енгізді. Мұндағы сауын малдар енді микрочип арқылы басқарылады. Сауындағы 250 бас асыл тұқымды ешкінің барлығына арнайы микрочип бекітілген. Чиптер малдың қайда жүргенін өз алдына, оның денсаулығы, сүт беру қабілеті туралы толық ақпарат береді. Ал арнайы орталыққа жиналған мәліметтер тікелей сауын базасына түседі. Бұл ферма жұмысына оң ықпалын тигізеді дейді мамандар. Әрбір сауын малының жеке номері бойынша біз сүттің сапасын, сауылатын, көлемін, дене қызуын анықтай аламыз. Бастысы, біз өндірген өнімнің тәуліктік айлық көлемін кез келген жерден бақылап отырамыз. Фермада ешкі сүттен 12 түрлі өнім өндіріледі. Қазірдің өзінде диеталық айран түрлері мен сарысуға, сондай-ақ қаймақ пен ірімшікке деген сұраныс ішкі нарықта жоғары. Осы заманғы озық технологияға негізделген шаруашылық елде тұтынушыға тағы бір жаңа өнім ұсынбақ. Қазіргі біз мына Алматының агро университетінің тамақ өндіру және дайындау кафедрасымен бірігіп осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі балаларға арналған йогурттар, творогтар неше түрлі, тек қана таза бала тамағына арналған өнімдер шығарып отырмыз, жоспарлап отырмыз. Неге десең, ешкі сүтінің бір қасиеті, одан ешқандай балалардың аллергиясы болмайды. Қазір аталған оқу орнымен келіссөздер басталған. Жоба осы жылдың аяғына қарай жүзеге аспақ. Жаңа тағам түріне қажетті қондырғылар дайын. Ешкі сүтінен өндірілетін емдік балалар тағамының Атырауда дайындалған деген жаңа брендпен нарыққа жол тартар күні де алыс емес. Арыстанбек Кенже, Уақытов, Амантай Матенов, хабар 24, Атырау.